Так, барлықтарыңа сәлем достар, сендермен бірге бұл мен Бико, және мен қасымда әдеттегідей Тико. Ассалаумағалейкум достар. Достар, бүгін біз Майнкрафттың, короче, бір блоктың екінші бөлімін жалғастыратын боламыз. Кеше негізі бұл үшінші блок, міне, короче, үшінші бөлім болатын еді. Просто мына жерде Тико крипер жарып жіберді, еще видеозапись жазылмай қалды. В общем, бізде қазір заттар азайып қалды. Міне менің заттарым. Күрек қойшы. Бізге мына жерде терек өсіпті. Күрек қойшы. Еккен, так, мен саған күрек болса берем, а жоқ екен менде. Сандыққа сатсаң. Так, енді Тикода скин бар. Иә. Енді қазір мен дейтін жоғары көтеріліп, мына егіндерім шауып алу керек, егін өсті, ё-моё. Ема. Не? Дәнді алып, егін түсіп кеткен сияқты. Так, менде мынандай егін бар айтпақшы. Күшті екен. Мынандай егін сақ қоямыз. Асқабақ па бірдеңе. Так, мынаның дәні керек енді маған. Айтпақшы, менде мынандай тағы бір дән бар екен. Так, мынаны мында қоя салайық. Так, мынау мен мына дәнді аламыз. Ей, қайда мына дән? Так, мынау неге алынбай тұр, бәсе. Так, о, мынаны да екті, мынау қарбыз ау, по идее. Оқымай қалдым, блин. Жақсы, так. Мына жерге де еге салу керек еді. Менде не жоқ. Ох, 6 железо бар екен менде. Маған тас блок керек. Маған пеш жасап берші. Тас жоқ менде. Пеш керек маған. Тас бар менде. 2 тас. Йо, қысқы биом жасаймыз осымен. Әдемі кетеді. Топор берші. Менде топор бар екен. Жоқ та айтайын деп едім мен саған. Қазір күт. Мә, топор. Кирка ма? Мә, кирка керек па? Кирка бар ағаш. Түн болып кетті ма? Иә. Менде просто андай нелер, бұлттар жоқ болып кетті да, просто. Алынып қалыпты бұлттар. Қалай қосады бұлттарды? Настройки мен тілді өзгертіп тастау керек маған. Так. Тіл жоғарыда. Қазақ тілі жоғарыда. Так, о, міне қазақ тілі. Готово. Алтын. О, алтын, қазір мен железо қайда атам. Сен дейтін не істей берсейші, пеш. Пеш жаса. Бар ма сенде? Ағаш, не жоқ. Тас жоқ па? Тас жоқ. Так, графика. Бұлтты қалай қосады? Графика. Жылдамға қойып қою керек бізге. Жылдам. Минимум 3, бірдеңе бірдеңе тағы. Сондай бірдеңелер тұр. Так. Бұлтты қалай қосады? Бұлт әсем дейді, өш дейді. Жылдамға қойсақ, өші ең аз дейді. Білмеймін, зәтті, короче, настроить етіп жатқанымды. Бұлт неге жоқ менде жоғарыда? Йо, күн жоқ. Бірдеңе, білейін, настройкасын бірақ минималистичный қойып қойдым, өйткені типа ойын қатпас үшін. Так, мыналарды бізге алып алу керек, сандықты бір жаққа қойып қою керек. Пеш жасадың ба? Жоқ, әлі тас жоқ. Мына кетірейік пе? Алтынды. Алтынды? Бізге тас шығару керек. Сенде қанша тас бар? 0. Ка, мен өзімді көрейінші. А, менде 10 тас бар екен, ұрын барым ба, қазір күте тұр. 8 тастан шығады. Тас. Так. Халқым арамайланайық. Так. Мынашының көзі қорқынышты. Так, алдым мен. Ё-моё, менде уже заттар толып жатыр. Қазір мына қарай қойып қояйықшы, кешегідей крипер жарып тастаса. Негізі бұл үшінші бөлім болатын еді. Так, мен железаны салып қою керек маған. 6 железо, 23 көмір. Енді осы луттың ішіне барлығын салып тастау керек маған. Алтын сындырайын қолмен. Жоқ, сындырма оны, татыр. Железодан мен саған жасап беремін. Қой күшті. Қарлардың бәрін мында салып қойшы. Құттай сандықта тұр ғой, алшы. Ой. Құттай сандықты анда көшір сен. Shift басып тұрсам, тек анда бір бассаң болып кете береді барлығы. Иә, иә. Да, менде айтпақшы ау, мына кнопка түзелді. Ей, кеше ғана істеп тұр еді ғой мынау. Әлде 1.16-да жақындатпай ма? S-ті бассаң, сен S-ті басшы. Жақындата ма сенде? Қайда? Жақындатады. Менде жақындатпайды. Кеше 1.12-де, 1.12-де біз өзіміз ойнаған кезде жақындатты менде. Қара, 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 қара. Емшек. Қояй. Жасаң ба қотақ? Қазір күтші-күтші мен жасап жатырмын. А, болды, жасалды, жасалды. Так, маған верстак керек. Сиыр. Так. А, ема, мен палкамды анда тастап кеттім. Ей, железо. Блин, мына железоны айырып қалсам. Мен енді ойын ойнамайтын едім. Басқа карта ашар едім онда ғой, ема. Так. Топор, кирка, неге кирканы да көрсетпей қойған? Әлде көрсетіп тұр ма? Мына жерден кирка байқап тұрған жоқ. Так. Қайла бар да айла бар жетістігін орындаймыз қазір. Айла бар да айла бар ма? Короче, айланы алсайшы. Мен қазам. Мен үй сала берем, болды уже. Мыс шықты. Құмаш, мыс бәрін алып алшы түгел кәм. Мыс емес, мұз. А, мұз ба? Мұзды қалай алады? Ей, оны дейтін немен алады ғой? Типа андай қайшымен ба? Қырқуышпен. Қырқуышты қалай істейді сондай да? Так, мынандай Екі железамен. А, чисто екі железа екен ғой да? Біз енді бір железа алдық, мә. Мынау мынаумен дейтін, в общем, өзің заттарды аласың. Қырқаймыз ертең нелерді. Қойларды мынандай. 9. Жүндер керек. Кетші, мал. Мына жүнін алып алшы. Сосын ақ жүн өседі бұдан. Мен білуім бойынша. Бұны мен жақындатпай тұрмын. Қара жүн өседі екен. Ойбай. Мынаны алып тастайықшы. Блин! Құртты мына достар, мына тико. Болды, басқа карта ашамыз достар. Басқа карта ашамыз, а? Давай кеттік. Достар, біз басқа карта ашамыз деп шештік. Оны мынаны осы дәрежеге дейін оны да дамытатын боламыз енді. Әйтпесе мынада вообще даму енді мүмкін емес деген ойдамын. Железо шықты. А, дамуға болады екен, болды достар, болады екен. Так, ол үшін мен қазір фулды өшіремін. Так, екінші тағы железо, что железо бермей жатыр. Бұтақ бас десе. Неге ема тупо құлап кете салдың ғой сен неге? Так. Тағы карта аша салған жақсы сияқты еді, бір блокты. Мына сен мына луттарды ала берші мә. Ой, бәрі бір блокқа түсе береді екен. Так, бір блоктың үстінде тұрсаң. Да, мә, железаны сен қайната бер. Блин, барлығын айырылып қалдым. Менде так бір железо алып тағы. Мына, короче, екі железо алады бізде. Үшінші железодан қайла шығады бізде. Жүнін қырқимыз. Әзірше жүнді қырқымай тұра тұршы. Қайла салайықшы, бізге керек болады қайла көп. Сен спасибо. Мен таспен сындыра беремін бәрін. Тек істей беремін. Алтын да Мына янда тұрып алайыншы мен де. Құлап кетемін сен сияқты. Сақтық шарасын ұстанған жөн. О, ит келді бізге. Итті өлтір. Мал. Мал мынау біздің қойымызды өлтіріп тастады. Отақ. Мә, короче, жүнін алып. Либо бізін сашайында отырық қой. Етін не істе. Негізі барлығын бір жерге қаңып қойған еді ол. Ненің иттің кінәсі жоқ ол деген. Типа ит құс болып кетеді ғой. Ағам, иттің баласы. О, железо тағы бір. О, екі железо. Блин, тағы бір железо шыққанда күшті кететін еді. Так, мынаны өйтіп сындырамыз. Ебать, ешкіні по-любому өлтірді. Мә, алтын шықты ал. Короче, мә. Железоны бер нахуй. Мә, железоны ал. Мә, мә, саған екі железо лақтырдым. Қоя, ебать, сиыр жалко кетіп кетеді. Сен 600 блок сындырғансың ғой, короче. Өзім мықты адаммын ғой. Мен өнер адаммын. Так, піскен етті ала саламыз. Мына саңырауқұлақ сусыны ма? Қайда саңырауқұлақ сусыны? Бізде вообще сусын жоқ сияқты. Ой, Рагу саңырауқұлақ дей ме қалай? Саңырауқұлақ. Саңырауқұлақ көжесі. Көже. Прикинь, көже. Менде рагу деп тұр. Екіншісі рагу. Неге сенде рагу деп тұр? Менде көжесі дейді. Саңырауқұлақ көжесі. Барлығы көже. Піскен Отақ. сепнек. Піскен отақ. Шикі қой еті дейді. Қара жүн. Маған кирка жасайын сен. Бұл жасайын деп жатыр. Барлық рудаларды саған беріп қояйыншы, қорқып қалсам тағы обидно болмау керек қой бізге. Барынша. Сен территория үлкейт те, соған үй саламыз екеуміз енді. Үй сала алмасақ та бізді не істейді, короче. Қашып. Иә, мобтар кейде шығып қалса қашатын жер керек қой, общем бізге тығылып. Мә, короче, барлығын алып ал. Тек сен келесіне кирка ал. Иә, болды сосын. Бұзылып кетті барлығы. Иә деймін, ема бәрін бүлдіріп алдық біз деген. Сен де ғой. О, болды, темір қайла ғой, короче. Қайла бар да айла бар ғой. Жаңа рецепт дейді. Өткен бастан. Ойбай, ойбай, келді бірдеңе мобтар. Мынаны құлатуға болады, так мынаның да шанс бар. О, болды ол. Мен сияқты құлата жүрші. Охо, бұттар келді бізге. Так, екеуміз де барлығын ала аламыз. Ягода, ягода берді әкеш. Мә, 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 мә. Бәрін алшы, мә. Мә, короче, алтынды да қайнат. Короче, мә саған, короче. Мә, мә. Ягоданы уже егіп тастадың бәне сен. Иә. Жер үлкейтемін тек. Иә, жер үлкейте бер. Ойбай, бір мұз кетті. А, су шығаратын мұз емес пе? Су шығаратын мұз бар сияқты да. Блин, бір железа, бір железа. Та бізге железа керек енді баға. Тек қана, о, железа. Тек қана 25 минутта видео түсірейік, сосын болды. Мә саған, короче, луттар тағы. Достар, мен бай. Ой, блин. Дұрыс лақтыршы. Мә, мә. Ана жерде бір блок қой, бір блок ана жерде. Сол тартып алып кетеді өзіне. Қолым сен жансыз білемін мен. Так, мә. Короче, сандық бәрін ала алсай. Достар, сендер видео ұнап жатса, лайк басып, ана тіркеле беріңдер. Бізде әлі 0 подписчик, мынау менің екінші видеом ба, сондай бірдеңе. Екінші видеом ғой, ё. Сондай бірдеңе деп шайып жатырмын кәдімгі. Ё, су жоқ та. Су шығаратын мұз емес екен. Су шығаратын мұз бар десем. Уже бізде неше алтын? Бізде алтынның фулл сет құрап алайық, болды. Киім. Ойбай, мыналар тағы шықты. Жай болды, қырылды. Еба, болды, құлаттым, кетші, сен сияқты өліп қалған жоқпын алдында. Қойшы, мен хоттан ете жүремін. Менде ПК емес қой сен сияқты. Телефончик, телефончик, ой, ема. Так, мыналарды жауып алу керек. Гравий ғой, короче. Бізге земля керек қой, земля банатале. Земля банатале. Земля көп шығармай жатыр, о, железо. Мыналарды өлтіріп алатын, ой, еба. Жетістіктер бар сияқты сиырға қатысты. О, маған күрек керек, ей. Тико, мә. Короче, мә. Мә саған, мә, мә. Мә, мә, мә саған, мә, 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 мә. Луттарды қалай қалай жинайсың? Короче, железомен мынаны ала тұр қазір. Менде опыт аз сияқты. Ох, опыт үшеу. Маған керек онда, опыт. Онда маған тамақ керек. Кер бере сал железомен алмамды. Не дейсің? Кирка? Мхм, кирка, екі киркамды да бере сал. Болды. Так. Күрек бересің ау маған. Сосын мен алма саған. Тата. Тата, күрек беремін. Тезірек беш. Ойбай, мен керім ғой. Мә. Лақтыр. О. Хорош, ма қарлар толтырып алып жатыр мына жақта. Чисто қар беріп жатыр ма бірдеңе, ема. Толып қалды. Ойбай, Ойбай, ема, түлкі келді, аузында бірдеңесі бар еще. Йо, ұшырып жібердім, ема. Жалко просто. Мә, алшы мына заттардың бәрін, луттардың бәрін, маған керек емес заттар мынаның бәрі. Бәрі алжып құлайтын еді. Так, күте тұр. Shift басамыз да, мә. Ой. Ой, ягода өсті. Ал осы солардың бәрін. Мә, саған қарлар ұшырмайды қата. Көмір, мә, ал ал. Мә, маған топор да керек ау, чё-то. Топор болмаса мыналарды да сындыру қиын болып жатыр. О, тағы сундук. О, су шығаратын берді бізге. О, енді біз деген бар ғой, не істеп жатырмыз білесің ба? Біз мынаумен су шығарып, короче, шексіз не жасай аламыз. Короче, мә, мына саған. Та біздің лава, а, бізде лава жоқ қой айтпақшы. Су барлығы бар да лава жоқ екен ғой бізде, ё-моё. Лаваны қалай алсақ болады? Так. Мына жемчиктер ма қалай еді мынаны? Зат дейтін еді мынаны. Так. Сүйек ұны дейді. Солардың бәрін лақтырып тастау керек қойшы бізге. Так. Мына жерде бірдеңе тұр ма? Так. Көріп жіберейікші мына жерге шығып. Полублок бәрін жаңартып жатыр. Мынау қандай полублок, ё-моё? Мынандай полублок бұрыннан бар ма еді? Бар ғой. Айбай, андай су шығаратын мынау. Су шығаратын мұз сияқты, а жоқ. О, железалар көп беріп жатыр маған. Мә, короче, железалардың бәрін алып кетші, қазір жоғалтып аламыз. Мә, короче, барлығын беріп тұр, мына сиырлардың арасында тұр. Сындырып жатырмын барлығын. Ух ты! Толтырып алып отырмын. О, түлкі! Ауыздарына қар тістеп атты. Мына ақ түлкілер бізге пайдалы, білесің ба? Неге? Короче, мына сирек кездесе ма бірдеңе? Әка, тауықты өлтіреді де аузына салып алып, бізге бермейді, пидорас. Құмаш? Иә, өлтір. Қамап тастасақ ше? Қамап тастасақ ше, кіріп шығып кетеді. Ә, онда өлтіре салсақ керек емес. Мә, мыналар құлайын тұр ғой, ё-моё. Эй, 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 осы шеш. Бір соған екі жасайды. Мә, короче, железаларды алшы тағы. Бұтақ мынау не істеп алды? Не істеп алды? Мынау не жеп қойды? Қар ғой аузына салып жеген. Жоқ, бір қоңыр бірдеңе Мә, тістеп мә, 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 мынаның бәрін алшы. Қоңыр бірдеңе тістеп жүр Ол ана. тістей берсін, жақсы кеттік ше. Мә, короче. Ягодам жеп қойды. Аллах деш. Аллах. Ема, жақсы жалко просто. Жақсы, бізде ягода өсіпті ғой же. Ебарам. Жеп қойды. Құмаш. Иә. Өлтірші ананы, еба. Пайдасы жоқ екен ғой бізге. Зиянынан басқа. Болды, Жеп давай. тістеп алды қотақпас. Бізге топырақ та керек негізі, білесің ба? Кетші, мал. Е, өлтірмеші ана мобтарға түсіп кетеді жерге. Бізге ет керек, тамақ керек. Олар құлай алмайды, қорқақтар олар. Құлайды олар. Құламайды. Біз оларға дейтін керісінше жер жасап беруіміз керек. Кет оларға, ё-моё, мынау бастар жасамайды екен ғой, ағатып шыққан жоқ. Жасайды ғой. Сен өлтіргісі келіп тұр. Ё-моё. Е, топас! Жабылтсаң. Тупой екенсің сен енді, бля. О, железо. Тағы мынандай железоның құттай нелері, түрлері тағы. Короче, мә ғой саған. Жаңа рецепт дейді. Ой, жаңа рецепт қайта айта бола бере ма бірдеңе ғой. Так, мынандайларды лақтырамыз. Так, мә, қарлардың бәрін алып ал. Мына бәрін алып ал дейші, общем, айтқанда саған. Бердім, ол сыйлық қой саған. Железо қалдығын қайдан алдың? Ой, сандықтан шықты. Қайла барды, айлап бар. Пістонар. Кет бар, сиыр. Өзіме қарады. Ох ты, мына сиыр бір ұрған бөліп қалды. Короче, мә тағы луттар текош. Тико, короче. Тико, ойбай, шатасып кеттім, блин, Тико ш деп. Нағып шыдан шатасам мен. О, аю келді. Че там? Ақ аюды өлтір, ішінде не бар балық. Сен өлтірсай сен соны. Саған бердім ал, тапсырдым. Барлық лутымды қоям да. До конца, до конца деші. До конца, до конца. Кут, наверное. Маған мына тас кірка жасап берші. Бля, қарды ала бермеші, ба. Қарға біз қазір ақ аю, ақ түлкі соларға дейді. Биом жасап береміз. Сол кезде Майнкрафт четко кетеді, в общем айтқанда. Жоғарды асырап не істейміз, олар бізді асырасын ғой. Е, бізді айтып өтінесің ақ. Сен чё цитата ма бірдеңе айтатын, короче, сондай бірдеңе болып кетсін, айтасың ба, цитата айтып кететін болыпсың ба, в общем, білмеймін қумаш. Сен андай. Мен лаг айттым. А? Мен лаг айттым. Так. Ей, шықсай, сиыр. Ебана, алтындарды да қайнатып алмайсың ба сен? Өзің қайнат. Еба, ол желез салып тастапты мына ішіне. Железаны аламыз пештен. Күту керек, күту керек. Күт енді. Күт наху. А, таса. Еба, кайф урон алды екен. Мына, короче, саған дейтін нан қалдырып кеттім. Ей, керкан. Ей, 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 ей. Кет бар. Мен оптефайным кетіп қалыпты, оптефайн кезін алып алу керек маған. Ей, мә, ал мынаны, керкан. Сундукқа салып қойдым, өзім жеріліп кетейін деп жатырмын. Маған тас керка жасап берсе, еба. Жоқ, өзің жасап алшы, мен жеріліп кетейін Иә, деп. иә, ол жасап жатырмын. Жыланды ғой, ё-моё. Кетші, ертең сиырлардың бәрі ампитады. Өздерін қырылады. Бізге бірінші шөп жасау керек па? Сайбан. Болды, мыналардың бәрін тастаймыз. Жаңа рецепт ашылып жатқан емес, блин. Так, осы көмірді сындырып алайық. Видеоны аяқтау керек сияқты, уже көп болып жатыр мына видео. Неше? 20 минут уже. Мынаны қарайтын адамның өзі жалығып кетеді. Ей, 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 құлап кетіп тұр. Тупой, мен бір жарты қымды қалдырып тұр. Да, болды, мына луттан бәрін салып тастау. О, мына жақта терек өсті. Сандық аша алмаймыз енді. Так. Ема, мына екі көмір қосылмай ма? Ағаш көмірі дейді. Көмір жай ғана да. Қайын бернесі ма қалай? Бөренесі ема, берен. Мынаның еді болып қалады ма деймін. Дейді. Так, мына қазақша оған кайф екен негізі ол. Так, мен қалай өлу керек екенін білемін. О, бітті, саған келді ма? Жоқ. Сен тек күрек бар не? Күрек берші. Әкел күрегімді берші маған. Ту. Өлтіремін сені, білдің ба? Е, ана сиырлар кетіп қалыпты асқалар. Якынын сындырып алдым. Қумаш. Бәлә. Блин, сен тупойсың. Мен тупой емеспін, долбоеб. О, маған тағы бірдеңе. Тоқты, теректер берді бізге. Енді бізде көп теректер бар. Мен тупой емеспін, мен ақылдымын. Отақбас. Еба, тағы өсіріп қой, толтырып. Барлығын өсіре бер. Мә, короче, мынаның бәрін егесің ғой бірдеңе етіп. Саған тапсырып тұрмын ғой, осыларды түсіндің ғой. Еба. Лут толып қалды десе, в общем, сондыққа апара бересің сен. Құдық не істедің? Білмеймін. Ей, мынандай бірдеңелер келіп қалды маған. Ё-моё, мыналар опасный ғой. Ай, бой. Ебать, арт қарашы, арт қарашы. Ема, мен отырып тұршы, отырып тұршы, отырып тұршы. Отыршы. Ебать, жамбасына кәдімгі қадалып қалған ғой мынау деген. Ебать. Жамбасына қадап кеткен ғой, короче, достар, анан. Бұны артқа қараптан тығып алсын. Жағына бір. Артынан ол қадалып қалған ғой, әппеспен қарашы өзің. Ебать, кәдімгі. Четко қадалған ғой артына. Жоқ қой. Может, менде көрініп тұр, ана кетіп қалған бар. Қайсы маған қарай келші? Ай, кетіп қалыпты. Ё-моё, четко қадалып қалған ғой, еба. Я видеодан көресің қалай қадалған. О, ит келді. Не істейміз, итті өлтіреміз, а? Қасаң құртып ал. Бар, кетейін. Секіріп жатыр, еді қасқа. Қайда секіріп жатыр? Пидорас бұл. Бір өлті. Қара, қара. Ей, баса берме шешей. Просто наушникке естіліп қалады негізі микрофонға. Дауыс. Мә, короче, сен мына заттардың бәрін алып ал. Еба! Түгел алып алшы, барлығын алып алшы, мына луттардың бәрін. Чего, жағынан бір қоямын ғой. Мә. Мә, короче. Мә, барлығын бердім саған, мә, алып ал. Так, топырақтарды аламыз, так, гравий. Еба. Маған топор жасап берші, Дико. Топор, қалай топор? Железо? Алтын. Жоқ, тас. Тас кетпен өзім екі тас. Көзі бір көзі, а, нормально, нормально. Еба, мен сен алты жүз он жетісін блок сындырыпсың, мен қанша сындырғам? Сен 300. Қумаш. Міне алдыңа келіп тұрмын, чёрт. Тавды бассаң істейді. Бәлі сайып. Тавды бас, сонда менікі көрінеді. Менде тап деген жоқ. Сау болу керек еді тапты. Қара. Лақтыршы тез. Қарап тұрмай. Міне, қара тапты бассаң мынадай болып көрінеді. Ема, мен төрт жүзін сындырыппын ғой тек қана. Ягодалар өскен шығар. Біреу өзі кәдімгі көрген. Ай, ё-моё! Таша. Ё-моё! Мыналар қиын болып кетті, чё-то, еба. Опасно, мен қасымда отырсың сен. Луттал, луттал. О, черт. О. Так, мен мына луттардың бәрін. Йо, менде зат толып қалды. Так, күте тұр. Бүйтімді бастап тастайын бір затымды. Так, сосын бүйтемін де шығамын да, shift басып қоямын. Ой, тупой. Так, мына жерге тез-тез қимылдау керек бізге. Болды. Там мына заттардың бәрін тастаймын. Болды. Так. Болды, видео аяқтау керек бізде. Уже жарты сағат видео түсіріп жатырмық. Монтаждай алмай қаламын мен. Көп болып кетсе. Кеттік аса, әнне істеп. Так, достар, осымен біздің видео аяқталды. Видео ұнаған болса, лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңдар. Короче, давайте.